жазықсыздан жазықсыз өздері. Мен Әбілязовты танымайым, сұртпай таныйым. Баяғы ДВК-шының участкінің 2000 жылдардан болам, өзін таныз. Бірақ та программасын қолдай. Осындай программаны Назарбаев шығарсын, Назарбаевты да қолдай. Бізге қарапайым халыққа іштіңе керек жоқ. Біздің жағдайымыз жақсарса, мына Алла ата-бабамызды қалдырған байлығынан құттайда болса берсе екен. Міне жасым менің 60-тан кетті, үйімді тартып алды. Сот жоқ, заң жоқ. Қазір мен кредиттің үстінде отырмын. Үйім жоқ, қаңғыдым мен. 4 жыл қаңғып жүргенде, қожығың мені танитын. Кімің, біреуің апа жақсылығың жақын болсын деп айтты ма? Айтқан жоқ. Неге десең, олардың жүрегі халықпен бірге емес. Қорқады. Сондықтан да Низат, мен бірақ та Аллаға шексіз рахмет айтамын. Алланың мен сүйген құлымын маған осындай сынақты беріп жатыр. Қаншама қазағымыз үйсіз қаңсыз қаңғып жүрсіз. Ертең үйсіз қаңғып жүргеніміз іштең емес. Ертең елсіз қаламыз. Назарбаевтың өлеңін оқыңызшы. Менің елім гүлденген. Баяғы мен Құттай күнде Түркменстанда тұрсам, Құттақанда бірінші кластан бастап өлең айт. Менің елім, менің жерім Қазақстаным деген. Жер қайда? Жерсіз кім болады? Мен талай айттым, осыны шығайық, осыны көтерейік, жерімді қайтарайық. Мына айтқан сөз аузымен жоғарыға барады. Сондықтан да айтатыным, жерімізді қалдыруым үшін аузымыз бір болу керек. Мана өлеңдегі елімнің орнына жерімді қостыру керек, Назарбаевты алып тастау керек. Назарбаев сонда не қосты? Әлден айтам, Назарбаев, мен саған айтам, халықтың жағдайын жақсарт. Мынандай басымызға кредиттің бәрін салып қойдық. Енді жасың біразға келді. Енді кетсе болады ғой. Не керек саған? Кетуің керек, өзі кетуің керек. Өзіңнің неңменен ыңғайыңмен халқыңа кешіріміңді сұрап, сен қазір кетсең абырайлы боласың. Сондықтан айтатын жағдайды жақсарт. Қазір қарап отырсақ, біздің балдарымыздың бәрі бар еді ғой. Нешеті қазағымыздың жастарымызда нешеті да жүр. Ана жаңа айтып отырмын, өтірікті қара. Судья кешегі сотта айтты, мына ертең мына қағазды алып келу үшін телефоннан көрсетесің. А бүгін сол сөзін мойнына алмай отыр. Енді біз сонда не үміт, не қайыр? Бейсенбаев Ержан деген өзіме келіп қорқытты, Құдайдан бүйтіп ертең ұрам деп. Ал кімді да істейін деді сонда. Ал енді келсе қазір жұмыста істемейді дейді. Осы жерде тұрғанның бәрін қорқытып жүр. Оның артынан да қорқытты. Құдайдың алдына барғанда мен жауап беремін, мен Құдайдың алдында жоғары тұрмын деді. Енді оны бір Алла біледі ғой, бір Алланың алдына барғанда. Сондықтан мына Ержан Бейсенбайдың ағасы кімбінің бастығы енді бүгін жоқ. Ал осындай өтіріктер жүрген жерде бізде қайдан жақсылық болады? Барлығы мен әлде де айтам, бауырларым, қазақтарым, ауыз бірлік керек, ауыз бірлік. Ертең еліміз жоқ, уже Қытай кірді. Қытайды енді шығаран баяғы ата бабамыз неден қорыққан? Қараған қаптан Қытайдан қорыққан. Ата бабаларыңыз үшін Қытайды келтірмеу үшін ауыз бірлік керек. Әлде де сұрайтыным сіздерден бауырларым, ойланыңдар, жан жағыңызға қараңдар, ауыз бірлік болайық, бір болайық. Біз бір болсақ алтау, бір болса ауыздағы кетпейді дейді ғой. Бір болайықшы, бірігейікші, бірігейікші менің бауырларым. Мен сізден сұрайтын тек қана сол бірігу.